Зауыт аумағына жұмысқа келген әрбір адам ең әуелі қолын осындай антисептикпен зарарсыздандыру қажет екен. Тек содан кейін ғана зауыттың аумағына кіруге болады. Есіктің тұтқалары барлығы санитарлық талаптарға сай тазартылып отырады. Санитайзерлер орнатылған. Маска киіп жүру мәселесін медбикелер бақылау қалған. Қолды дезинфекциялағаннан кейін ғана барып, жұмысқа кірісуге болады. Көрдіңіз бе, біз бәрін бақылап тексеру жүргіземіз. Барлық санитарлық талаптар сақталады. Бізге антисептиктер үлкен бөтелкелердегі сұйық сабындар берілді. Біз оны құрылғыларға құйып, шашыратқыштар қойып қойдық. Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі төтенше жағдай кезінде барлық кәсіпорындар меншік нысанына қарамастан қашықтықтан жұмыс істеуге көшу керектігін айтты. Бірақ барлық жұмысты онлайн режиміне ауыстыру мүмкін болмайтын жағдайлар бар. Тыныс зауыты қалыпты жұмыс кестесі бойынша еңбек етуде. Төтенше жағдайға байланысты біздің мекемеміз өз жұмысын сол бұрынғы қалыпта жұмысын жасап жатыр. Біздің қызметкерлеріміздің егер де денсаулығына байланысты қандай да бір жағдай болып жатса, өзіміздің мекемемізде біздің медициналық қызметкерлеріміз бар. Сол кісілерге барып, шағымданып, жаңа тексерістен өтуі мүмкін. Еңбек кодексінің 70-ші бабы жұмыс берушіге қысқартылған жұмыс уақытын белгілеуге құқық береді. Яғни жұмыс сағат азаяды. Бірақ зауытта мұндай қажеттілік жоқ. Ұжым толығымен жұмыс істеп жатыр. Біздің цех бұрынғыдай жұмысын жалғастыруда. Таңғы сағат 8-ден кешкі 5-ке дейін, түскі ас 12:20-дан 12:40-қа дейін. Зауыт басшылығы көптеген антисептиктер мен тазартқыш құралдар сатып алған. Шеберханалар мен бөлмелерде де жеткілікті. Күні кеше маскалар барлық жұмысшыларға таратылды. Әр бөлменің кіреберісінде шашыратқыш тазартқыштар орнатылған. Әрбір ауысымның алдында цехтар мен бөлмелер тазартылады. Еске салайық, зауыт бүгінде бірнеше мәрте пайдалануға арналған маскалар шығара бастады. Өнімге деген сұраныс күн санап артуда. Тыныс зауытына келіп едік, бетперде алуға. Бетперде қазір жоқ екен, бірақ алдын ала ақшасын төлеп, жұмысшыларға, қызметкерлерге тапсырыс бердік. Қала бойынша дәріханаларда, бірде бір дәріханада бетперде жоқ. 200-дей дана керек, соған заказ беріп жатырмыз. Маска тігуге арналған шикізат Ресейден сатып алынады. Бұл мата мен резеңке жолақтар. Масканың сатылымдағы бағасы 270 теңге. Әзірге Алтындау Көкшетау кәсіпорны 60 мың маскаға тапсырыс берген. Қазір уақытта 8 мың маска жасалынды. Әлеуметтік мекемелерге, ұйымдарға берілді. Бүгін алла жаса 8 мың штукты жасалынады, сол мекемелерге беріледі. 3 мың маскаға тек қана қамтылған материалдарымыз бар. Материалдарды біз Москвада, Россиядан сатып аламыз. Шикізаттың мәселесі өте қиын болып тұр. Елдегі төтенше жағдай кезінде ең әуелі ірі өндіріс орындарындағы жұмысшылардың жұмыс кестесіне ерекше назар аударылады. Себебі азаматтардың алаңсыз еңбек етуіне барлық жағдай жасалуы тиіс. Биылдан бастап Қазақстан Республикасы әлеуметтік сақтандыру туралы заңына өзгертулер енгізілген. Егер қызметкер жұмыстан босатылса, себебіне қарамастан 6 ай көлемінде мемлекеттік сақтандыру қорынан әлеуметтік жәрдемақы алуға құқылы. Төлем мөлшері жалақының 40%-ын құрайды. Ол үшін жұмыспен қамту орталығында жұмыссыз ретінде тіркелу қажет. Мұны қашықтықтан рәсімдеуге де болады. Бұдан әрі әлеуметтік төлем онлайн түрде рәсімделеді. Ерболат Серікбай, Жамал Ғабдуллина, Бауыржан Смағұлов, Шоқан Таукеев, Көкшақпарат.